аля лхамдuлилахи роббил алamиn a raul muh ассаляму алейкум құрметті жамағат бүгінгі қасиетті жұма күні қабыл болсын берекелі болсын әрбір басып келген қадамдарыңызға көре ниеттеріңізге көре алла тағала қиямет күні сауабын еселеп берсін мінекей бүгінгі біздің тақырыбымыз мешіт имандылық ұясы тақырыптың аты айтып тұрғандай бүгінгі тақырыбымыз мешіт жайлы мешіттің әдептері жайлы баяндайтын боламыз жалпы асыл дініміз исламның ең үлкен құндылықтарының бірі исламның нышаны болған ол не ол бір мешіт ол мешіт мешіт сөзі тілдік тұрғана алғанда мәсжид арабша айтқанда мәсжид яғни сәждеге бас қоятын жер бұл тілдік мағынасы ал енді шариғат жағынан термин жағынан келетін болсақ аллаға иман келтірген мұсылмандардың намаз оқитын және де өзгеде құлшылық жасайтын жері иә yeah, намаз оқу түсінікті өзгеде құлшылық қандай құлшылық болуы мүмкін мысалға мешітте білім алқасы болуы мүмкін уағыздар айтылады құраннан дәрістер сабақтар болады хадистер айтылады міне бұлардың барлығы не құлшылық саналады бұл бір мағына мынандай да бір айтқан ғалымдар бар мешіт көңілі жабырқау жандардың пана тауып өмірден тауқымет кешкен адамдардың бір көңілі орнығатын жер біз сол себепті мешіттің жаңағы зәулім көрінісіне ғана да емес адамдарды рахаттандыратын көңілін рухын рахаттандыратын сол жағынан қарауымыз керек мешіт деген мешіт дүние ісі айналысатын нәрсе емес мешіттегі келген адам мақсат не аллахты ұлықтау шүкіршілік айту құран оқу тағы басқа ең алғаш мешіт ұғымы жалпы ең алғаш мешіт ең алғашқы үй ол не біздің меккедегі қажылыққа барып жүрген тауаф етіп жүрген қағба қағба ең алғаш салынған жер бетіндегі үй қандай үй ғибадат үйі ең алғашқы мешіт мінекей көрдіңіздер ма мешіттің қандай қас, қасиеті бар мінекей алла тағала қасиетті құранда имран сүресінің тоқсан алтыншы аятында былай дейді негізінен адам баласы үшін меккеде алғашқы құрылған үй ол қағба жалпы қағбаның үсті бар асты бар қағбаның үсті жеті қабат көкте ол бәйтул мамур деп аталады ол жерде кімде тауаф қылады періштелер айналады оны ал жер бетінде қағбаны біз айналамыз бұл аллаға деген әмірі аллахтың бұйрығы біз оны орындаймыз міне мұсылмандар яғни yani, көшпестен алдын ең алғашта пайғамбарымыз дінді жасырын болды адамдар құлшылықтарын жасырын орындады үйде тас таудың ішінде дегендей кейін хазіреті омар мұсылман болғаннан кейін бастап мұсылмандар емін еркін қағбада намаз оқитын болды мұсылман мүмкіндігінше мешіт салу керек мұсылман жүрген жерде мешіт болу керек неге алла тағала жалпы мешіт салу бұл алла тағаланың сүйікті құлдарының ісі алла тағала қасиетті тәубе сүресінің он сегізінші аятында былай дейді <coughs> ал мешіттерді тұрғызатындар кімдер олар мешіттерді тұрғызатындар аллахқа және ақырет күніне иман еткендер және уау намаз оқитындар уәтәзәкә зекет беретіндер және уәләм аллахтан шынайы қорқатындар мінекей бұлар аллахтың мешітін тұрғызады ат салады өз үлесін қосады қаржылай болсын басқа жағынан болсын не бұлар кімдер аллахтың құлдары жалпы аталмыш аяттағы ямуру сөзі ә, көп мағына береді мысалға жаңа айтып өткендей құру мағынасында салу құрастыру мағынасында немесе мынандай бір мағынасы бар мешітте болу мешітте көп қалу деген мағынасы да бар пайғамбарымыздың мынандай бір хадисі бар мән бән кімде кім алла үшін бір мешіт құратын болса мешіт салатын болса алла тағала сол жәннатта сондай мешіт секілді бір үй салып береді қарасаңыздар құрметті жамағат бір мешітті үлкен зәулім мешітті бір адам салуы мүмкін бірақ өте сирек бір адам дәулетті адам салу мүмкін немесе бірнеше адам жамағат болып та халық болып да салуы мүмкін сұрақ болу мүмкін сонда барлығымызға үй бола ма жәннатта алла қаласа мүмкін болуы мүмкін ең бастысы неге байланысты ниетке байланысты бір кірпішін қалайтын болсақ та ниетімізге байланысты бір тиын тастасақ та ниетімізге байланысты <coughs> және де біздің қазақ халқында қазақ жерінде мешіт салу мешітке деген құрмет өте көп өте күшті мықты оны қайдан байқаймыз мысалға сегіз жүз тоқсан жылы тараз шаһарында салынған мешіт бар қандай кедер деп аталатын қазіргі құйықтөбе төбеде болған мешіт қараңыз мысалы сегіз жүз тоқсан жылы салынған мешіт тағы да басқа мысалға маңғыстаудағы шақпақ ата мешіттері көне мешіттер көне бұл нені білдіреді қазақ халқының үйде мұсылман екендігіне және мешітке деген құрметінің зор екендігі мынау орта азия соның ішінде қазақстанң бөлгесінде мысалға мна баласұғын фараб сығанақ бұхара самарқанд секілді көптеген қалаларымыз бар ескі сол жерлерде де мешіт болған онымен қоса не болды кітапханалар бол, кітапхана болған медреселер болды мысалға қожа ахмет ясауи бабамыздың жер астындағы мешіті бар ғой құнанбай бабамыздың мешіттерін бұлардың барлығын қарайтын болсақ халқымыздың қаншалықты бұл мешітке деген маңызды болғандығы қаншалықты жаңағы құрметтегенін байқаймыз да енді хадистен аяттан пайғамбарымыздың сөзінен мешітке деген құрметі мешітке деген қандай амалдар жасалу керек соған тоқталсақ бірінші мешіт алланың үйі құрметті жамағат алланың үйі деген, деген мақсат Аллахқа құлшылық қылатын жер таза тыныш жер мекен мешітдегеніміз яғни yani, мешітке келген адам жүрегі тынышталып рахаттанып өзін еркін сезініп бауырларын көріп қуанады сол себептен алла тағала құранда не дейді жұн сүресінің он сегізінші аятында мешіттер аллаға тиесілі алланың мүлкі бұқар жырау бабамыздың мынандай бір керемет сөзі бар хақтың үйі мешітті ақты құдай шешіпті деп хақтың үйдің аллахтың үйін хақтың үйі деп атаған да одан кейін құрметті жамағат біз мұсылман мешітке келгеннен кейін құрметпен қарауымыз керек мысалға сіз бір қонаққа барсаңыз бір үйге баратын болсаңыз таза киініп барасыз дұрыс па тыныш отырасыз сабырлық сақтайсыз неге өйткені сіздің үйіңіз емес сіз құрметтеуіңіз керек ол үй иесін жән үйді де сол секілді мешітте дәл сондай мешітке келдік па артық дүниеуи сөздерді қоюымыз керек зікір айтуымыз керек аллахты еске алуымыз керек әрине зікір айту аллахты еске алу бұл тәннің рахаты тәннің тазалығы енді бір жағынан жанның да тазалығы бар ол қалай мешітке келетін кезде дәрет алғаннан кейін дымқыл аяқпен кілемді баспай шұлықпен басу керек себебі иіс шығады ол жерге біреу маңдайын қойып сәждеге маңдайын тигізіп намаз оқиды ол адам қиналады сол үшін мейлі жаз болсын мейлі үйден келетін болсаңыз да дәрет алып келетін болсаңыз да мешітке келетін кезде шұлықпен келу керек бұл әдеп мешіттің әдебі, әдебі. қаншалаған адам намаз оқиды біз аллахтың хаққысы бірінші орында адамның да хаққысын ойлауымыз керек адамның да хаққысын ойлауымыз керек пайғамбарымыз оған аллахтың игілігі мен сәлемі болсын бір хадисінде былай дейді аллах тағаланың жер бетіндегі ең жақсы көретін орны ол мешіттері мешіт киелі және қастерлі жер және де бір хадисінде ақиқатында мешіт алла тағаланың жер бетіндегі үйлері сондықтан алла тағала өз үйін зират етіп келген пендесін құрметпен жібереді жіберуге ақылы яғни біз мешітке келдік па Алла сауабын беруші кім алла ниетімізге көре амалымызға көре алла тағала өз сауабын береді халқымызда бір әдемі сөз бар ғой ағайынға жағам десең қазанды бол аллаға жағам десең азанды бол дейді да мінекей қандай жерде бір азан айтылатын болса ол жерде ырыс пен береке бар мүмин жүрегі мешітке байланған болу керек сіз балықты судан шығаратын болсаңыз ол қайтып тыныс ала алмай суға барғысы келіп тұрады мүмін адамда сондай болу керек жүрекке кез келгенгіз, мешітке келген кезде рахаттанатын болу керек пайғамбарымыздың бір хадисі бар ашының көлеңкесінде болатын жеті адамды сипаттайды соның біреуі кім бір, бір жүрегі мешітке байланған адам көрдіңіздер ма жүрегі мешітке байланған адам яғни тек қана жұмамен шектеліп қалмауымыз керек бес уақыт намазға да келуіміз керек мүмкіншілік бар болса және екінші мәселе біріншісін айттық мешіт аллахтың үйі ғибадат қылатын жер екіншісі мешіт тәрбие ошағы яғни yani, мешіт тәрбие ошағы деген мақсат мешітте білім беріледі діни білім шариғи білім құран оқытылады хадис фиқ ілімі ақида ілімі оқытылады мысалға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам заманында -суфа деген болған мынау былайша айтқанда медресе болған сол медрисенніңшінде мешітте салынатын болған сол ахаб суфтағы адамдар ә, жалпылама жағдай төмен мұсылмандар болған солар сол жерде сабақ алады білім алады байлар келіп олардың ас ауқаттарын өтеп қажеттерін өтейді сол жерде білім алып пайғамбарымыз оларды басқа бөлгелерг жіберетін болған ілім тарату үшін бұл мешіт құрметті жамағат тек қана ә, келіп намаз оқып кету үшін емес садақа садақа беріп кету үшін емес ілім алу керек бұл мешітті тірілту керек бұл мешіттің көркі кім мына сіздер мен біздер мешіттің көркі ардақты пайғамбарымыз сахабаларға көптеген өнеге тәрбие берген ең алғашында мешіт салынып намаз оқылып кейін бір дінсіз адам келіп мешіттің бір бұрышына келіп дәрет сындырады сонда сахабалар шыдай алмай қол ұшын созайын деп жатқан кезде пайғамбарымыз не дейді тоқтаңдар тиіспеңдер ол дәретін сындырып алсын кейін сол жерге бір шелек су төгіңдер болды қандай өнеге қандай тәрбие пайғамбарымыздың сахабаларын үйреткен осындай тәрбиені көріп өскен сахабалар ғой және де пайғамбарымыздың заманында мінекей біз осы мешіттен білім аламыз көп уағыз тыңдаймыз сабақ аламыз пайғамбарымыздың заманында сахаба әйелдер сахабаның әйелдері үйіне келген кезде сұрайды екен сіз бүгін мешіттен не үйрендіңіз бізге айтыңыз үйретіңіз көбінде әйел кісілердің мешітке келуге мүмкіншілігі бола бермейді біз естіген білгенімізді сол әйел кісілерге жеткізуіміз керек міне бүгін осындай тақыры тақырып өттік осындай тақырыпта уағыз болды деп олар да біліммен сусындану керек әйелдеріміз білімді болатын болса балаларымыз да білімді болады менмін деген ғалымдардың қарайтын болсақ тарихына ана тәрбиелеген имам шафии имам ахмад имам абу ханифа имам Малик. кім тәрбиеледі аналар тәрбиеледі имам ахмадтың бір сөзі бар мен анашым мені кішкентай кезімнен ерте оятып дәрет алғызып мені бүтіп көйлегімен орап мешітке алып баратын содан қандай ғалым шықты имам ахмед деген ғалым шықты мінекей көрдіңіздер ма осы алған білгендерімізді отбасыларымызға бала шағамызға үйретуіміз керек пайғамбарымыздың мынандай бір хадисі бар Расу, бір топ бар сондай бір топ алланың үйінде яғни yani мешіттерде жиналады сөйтіп алланың кітабы құранды оқиды өз араларында ілім алмасады ілім алады міне бұларға аллах тағаланың мейірімі түседі және де пайғамбарлардан шапағат мейірім түседі құрметті жамағат біз осылай бір алқаға ілім алқасына жиналатын болсақ періштелер біздің әрбір амалымызды жазып отыр ертең қиямет күні куәгер болады бізге міне осындай ілім алқасына қатысты деп мінекей сол секілді ертең қиямет күні ағзаларымыз да куә куәгер болады бізге ол қиямет күні міне бұл аяғыменен мешітке қадам жасап барды құлағыменен уағыз тыңдады көзіменен құран кітап оқыды қолын жайып дұға тіледі деп ертең осы ағзаларымыз біз сөйлемейміз ол қиямет күні осы ағзаларымыз сөйлейді ертең алла тағала сөйлетеді оларға сол кезде біздің ағзаларымыз куәгер болады міне мына білім алды мешітте оқыды я e, аллахым мен куәмін деп айтады бұлар қандай жақсы емес пе қалайша бір адам көзін харамға қарап күнә алатын болса харамға барып күнә алатын болса ал жақсылық жасаған адамда сауап алмай ма сол үшін мешітте білім алуға намаз оқуған емес білім алып қалуымыз керек білім үйренуіміз керек мынандай бір оқиға бар бірде абу хурайра сахабаны баршамыз білеміз ол кісі мединенің базарында жүреді сол кезде халыққа уа халайық не болып қалды сендерге дейді сонда Абу хурайра айтады халыққа сендерге имандарың әлсіреген не болды сонша сендерге бұншалықты деп сонда бір адам тұрып адамдар тұрып я абу хурайра тыныштық па не болып қалды деген кезде Абу хурайра айтады мына мешітте пайғамбарымыздың мирасы таратылып жатыр барып содан өздеріңнің үлестерінді да алыңдар дейді сонда баршасы жүгіріп мешітке барады мешітке барса ешқандай мирас таратылып жатқан жоқ кейін жаңағы адамдар қайтып келеді хурайраға Ә, ара жаңағы айтқан сөзіңіз қайда біз ешкімді көрген жоқпыз мешіттеншынымен ешкімді көрмедіңдер ма жоқ біз көрдік біреулер құран оқып жатыр біреулер сабақ алып жатыр дәріс үйреніп жатыр мирас аратн көрген жоқпыз өкініп басын шайқап қандай өкінішті менің сөзімді түсінбегендерін пайғамбарымыз арқасынан динар дирхам қалдырды ма яғни yani, алтын ақша күміс ақша қалдырды ма жоқ білім қалдырып кетті яғни yani, менің мақсатым мешітте мирас таратылып жатыр деген мақсатым мешітте білім беріліп жатыр ғой неге сол білімнін алмайсыңдар үйренбейсіңдер деп жаңа әлгі адамдарға айтқан екен үшінші бір мәселе мешітте бірлік ынтымақ мекені жалпы пайғамбарымыз меккеден қаласынан медина қаласына көшкеннен кейін пайғамбарымыз жәрдем етті дұрыс па ансарлар деп жәрдем етті мұхажирлер өзімен бірге көшкендер ансарлар жәрдем еткендер пайғамбар екеуінің арасын қосып бір біріне деген бауырмашылықтарын арттырды туысқандық бір біріне малын берді мінекей сол бір заманда біз жаңа не деп айттық мешіт бірлік ынтымақ мекені пайғамбарымыздың заманында бір топ адамдар болған екі жүзді мұнафық адамдар болған олар не істеді өздері құба деген мешіттің қасына бөлек бір мешіт салды олардың мешіт салудағы мақсаты мұсылмандардың арасын бөліп еді мұсылмандард бір араға жинау емес мұсылмандардың арасын бөліп еді кейін олар мешіт салып пайғамбарымызға келеді е алланың елшісі біз бір мешіт салдық Бір имам болып мешітке келіңіз намаз өткізіңіз берекетін кіргізіңіз дейді пайғамбарымыз сол сәтте тәбук деген соғыспен дайындалып жатқан еді оған жауап беруге мұшасы болмай кейін барамын деп айтады кейін соғыс біткеннен кейін жаңағы кісілер қайтып келеді я аллахтың елшісі мешітімізге келіңіз намаз оқыңыз берекетін кіргізіңіз дейді сол кезде алла тағала пайғамбарымызға уахи етіп уахи етеді сонда былай деп айтады құранда тәубе сүресінің жүз жеті жүз аятында сондай бір адамдар бар мешіт құрады мешіт салады бірақ қандай мақсатта мешіт салады зиян беру үшін мұсылмандарға зиян беру үшін күпірлік үшін мұсылмандардың арасын ажырату үшін мешіт салады және не істейді олар ант ішеді олар жалған ант ішеді не деп біз бұл мешітті салудағы мақсатымыз тек қана жақсылық игілік деп өтірік ан ішетін болған алла тағала жалғасында не дейді? дейдіаллах білді білуші олардың өтірікші екендерін мұнафықтардың жалған екендігін аллах білді ескертті пайғамбарымызға не үшін бұлардың мақсаттары мынафық қой екі жүзді ғой мұсылманның арасын айыру еді көрдіңіздер ма сол себепті ә, мешіт адамдардың арасын бөлетін емес бір араға жиналатын жер мінекей пайғамбарымыздың ә, алла тағаланың құдси бір хадисі бар худси хадис дегеніміз аят емес алла тағаланың сөз пайғамбарымыз жеткізген сөз сонда былай деп келеді ілей, фия» менің құлдарымның ішіндегі ең сүйіктісі аллаға ең яғни жақыны алла үшін бір бірін жақсы көргендер менің разылығым үшін мешіт тұрғызатындар мінекей мешіт тұрғызу ә, жаңа айтқандай бір кірпішін қалау арқылы болуы мүмкін бір тиын тастау арқылы болуы мүмкін О, ниетке байланысты мінекей бұлар кімдер аллахтың сүйікті құлдары және де менеке, біз өзіміз білетіндей жұма намазы айт намаздары ораза айт құрбан айт намаздардың мақсаты не жамағатты халықты бір араға жинау دغاية تو بيركي تنتليو الله تعالى قرآن دني ديدا يا أيها الذين آمنوا أي إيمان يتكندير إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة جمعة كنا نماذج شكل غندا يعني أذان وقل غن كيزدي فسأو إلى ذكر الله الله تذكر تقاس غندر الذكر ديك مثلاً نية جمعة نماذج وقاس غندر فهمت يا وذر البيع сауданы тастаңдар яғни yani, артық істі тастаңдар жұмаға барыңдарегер кун, та Егерде сендер білген болсаңдар бұл нәрсе сендер үшін хайырлы көрдіңізр жұма намазы қандай алла тағала бізге бұйырды біз орындап жатырмыз бірақ бұның бір хикметі бар бір даналығы бар ол не жамағатты бір араға жинау жалпы біз жаңа айттық мешітте ілім ә, ә, беріледі құран оқылады хадис оқытылады кейде мынандай ілім болады мысалға математика астрономия ілімдері оқытылған біздің мынау қазақтың алып тұлғаларының өмірбаянын қарайтын болсақ мынандай бір жол, сөзге куә боламыз қандай алғаш ауыл молдасынан сауатын ашқан ауыл молдасынан хат тамаған деген сөздер бар дұрыс па тарих кітабын әдебиет кітаптарымызды ашатын болсақ бұл ненің белгісі бұл мешітте білім алған да алғашқы білімін мешітте ашқан тек қана құран хадис оқып ғана қоймаған басқа да ілімдерді алған мінекей құрметті жамағат алла тағаланың біз қандай амал болсын алла тағала жақындаймыз бірақ ең басты мәселе мешіт ниет бүгінгі біздің тақырыбымыз мешіт болғаннан кейін біз осы мешітке келіп жамағатпен бір сапта тұрып намаз оқу арқылы құлшылығымызды аттырамыз бауырмашылығымызды арттырамыз бірде соңғы сөзімді сахаба сахабан абу дабданың сөзімен аяқтасам ол кісі былай дейді абу дарда салман әл фасиге мынандай бір хат жазады сахаба бір біріне хат жазып жатыр я ахи ей Мешіт сенің үйің болсын яғни yani, үйіңді қалай жақсы көрген болсаң мешітті де солай жақсы көр үйіңді қалай таза ұстаған болсаң мешітті де солай таза ұста және мен пайғамбарымыздың былай деп айтқанын естідім не деп әл мәиумешіт әрбір тақуа адамның үйі құлшылық қылатын жері және алла тағала мешітті өзінің үйі секілді үйінен де артық көрген адамды рахатпенен бақытпенен бөледі бөлейді және алла қаласа сондай адамның жәннатқа сират көпірінен өтетін кезде жаннатқа баратын жолын жеңілдетеді мінекей құрметті жамағат алла тағала осы отырысымызды мәжілісімізді қабыл етсін ең қайырлы отырыстардан қылсын қандай да бір мешітке болсын қандай да бір қайырымдылық жасаған болсақ соның сауабын қиямет күні ниетімізге көре еселеп берсін алла тағала баршамыздан разы болсынм я раббана карим осы баршамыздың жұмамызды қабыл ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا رحمن آمين